Елімізде сенат депутаттарының сайлауы қаңтардың 14-ті күні өтетін болады. Бұл жөнде бүгін орталық сайлау комиссиясының отырысында айтылды. Ертеңнен, яғни қарашаның 29-ы сағат 18:00-ден бастап, кандидаттарды ұсыну басталады. Бұл науқан желтоқсанның 14-іне дейін жалғасады. Кейін орталық сайлау комиссиясы кандидаттарды тіркеп, үгіт-насихат науқан бастауға рұқсат береді. Айта кетейік, елде сенаторларды мәслихат депутаттары сайлайтын болады. Парламенттік жоғарғы палатасына әр өңірмен республикалық маңыз бар қалалардан 2 адамнан өтеді. Тағы 10 сенаторды президент тағайындайды. Оның 5-еуі Қазақстан халқы ассамблеясының ұсынысы бойынша депутаттық мандат алады. Согласно Конституции, депутатов парламента может быть лицо. Конституцияға сәйкес парламент депутаты тек Қазақстан азаматы ғана бола алады. Ол соңғы 10 жылда ел аумағында тұруы тиіс. Ал сенат депутаты болса, жасы 30-ға толған, жоғары білімі бар және 5 жылдық еңбек өтілі бар азамат атана алады. Ол белгілі бір облыстың, республикалық маңызы бар қаланың немесе Астананың аумағында кемінде 3 жылдай тұрған болуы керек.